Алматыда ВТФ тайквандодан федерация кубогы аяқталды. Жалпы саны 16 командадан 250-ден астам спортшы өзара мықтыны анықтаған байрақты бәсеке жоғары деңгейде өтті. Республикалық турнирде 17 жастан асқан спортшылар бақ сынаған. Үздік шыққан тайквандошылар ұлттық құрамаға шақырту алды. Жақсы көтеріп кетір, спортымыз дамып кетір. Енді осындай үлкен ағаларымызға алғысымызды айтамыз. Осындай тайквандо спортын көтеріп, спортшылар көтеріп, соларға жағдай жасап. Жарыс қортынсы бойынша үздік атанған қызылордалық спортшылар миллион тенге ақшалай сыйлық ұтты. Ақтөбеліктер командалық есепте екінші орын алса, үздік үштікті Атырау командасы қортындылады. Алматыда жеңіл атлетикадан Ғұсман Қосанов атындағы 24-ші халықаралық мемориал өтті. Дәстүрге айналған жарысқа Иран, Грузия, Украина, Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан және Қазақстаннан 200-ден астам спортшы қатысты. Ал жерлестеріміз үшін бұл жарыс осы жылдың алғашқы сынағы болмақшы. Турнир этот достаточно важен. Бұл мемориал біздің құрама үшін әлемдік жарыстарға дайындалу сыны болып табылады. Басқа елдерден келген спортшылар да бұл жарысқа тыңғылықты дайындалған. Нөмірі бірінші атлеттер қазіргі таңда жеке бағдарлама бойынша дайындалып жатыр. Сондықтан бұл бәсекеде жастардың қарымын байқап көрмекпіз. Жеңіл атлетикадан келесі айтулы жарыс шілде айында өтеді деп жоспарланған. Еліміздің ұлттық құрамасы қазіргі таңда Азия ойындарына дайындықты бастап кетті. Олжас Нұрасхан, Дана Хасенова, спортшы жаңалықтары.